Армысыздар, ардақты ағайындар, сәлем достар. Voice Project әдеби жобам белгілі жағдайға байланысты уақытша тоқтатылған еді. Бірақ соған қарамастан өмір ағысы өз жолымен жалғасуда. Мен сіздерді достарымның орындауындағы әлемдік поэзия жауһарларымен таныстырамын. Айналадағы қалыптасқан бүгінгі жағдайға қарап, бір ғасыр бұрын қазақ халқының ұлы ағартушысы және нағыз ұлтжанды азаматы Алаш Орда көсемдерінің бірі Ахмет Байтұрсынұлының ауыр кезеңде жазған құдіретті, күшті өлең жолдар еріксіз еске түседі. Өз халқының қамын жеп, қайғыға толы бұл өлеңді менің досым, қоғам қайраткері және саясаттанушы Санжар орындайды. Бұл оның тек берік және белсенді азаматтық ұстанымының ғана емес, сонымен қатар шығармашылық үшін оның жүрегінде орын бар екенін көрсетеді. Қарсы алыңыздар, Санжар Боқаевтың орындауындағы көк есектерге Ахмет Байтұрсынұлының. Не жазып ем, Құдай-ау, мен қазаққа, мүпталағып салғандай бұл азапқа, адамшылық есебіне кірісіп, қолы жетсін дегендік пе азатқа. Жөн көрсеттім қазақ деген намысқа, жол сілтедім жақын емес алысқа. Өзге жұрттар өрге қадам басқанда дедім, сен де қалдарынан қалыспа. Барма қазақ мұннан басқа қылғаным, ненді шаштым, ненді бұздым, былғадым. Аштан өлген аталарым бар ме еді, тамақ үшін сатқан иттер иманын. Көн тасыған көк есектер бәріне, қалдырмастан жағалай жас кәріне, үрім бұтақ нәсіліне қалғандай, нық басылар кетпейтін мөр тәніне. Бәрінді де іздеп қарап көремін, тапқанымды тастамаспын тірермін. Миллат үшін еңбектері сіңген деп, өсиет қып кейінгіге берермін. Асықпаңдар, артымызда қазы бар, тергеп талай сүйектерін қазылар. Пайғамбарды сатып отыр тіл алған, Яһудамен бірге аттарын жазылар. Қинамайды абақтыға жапқаны, қиын емес дарға асқаны, атқаны. Маған ауыр осылардың бәрінен өз ауылының иттері үріп қапқаны.